Барлықтарына сәлем сіздермен болған Токай қыз. Және бүгін менде новый сериал, және де бұл жаңа сериал сыныптастар атты. Менің активімді көтеріп, лайктарыңызды басып, және маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше мен сериалымды бастаймын. Лайктарыңызды және комментария және де тіркелуді ұмытпаңыз. Балдар, енді бұл жаңадан ашылған мектеп. Өздері нормально стандар, айтпесе білесіңдер ғой не болатынын. Иә, жарайды, өзіміз жақсытаймыз ғой. Иә, апай, жақсытаймыз ғой өзімізді. Нормально алып ұстаймыз ғой. Болды, сөзді доғарыңдар. Тақтаға қазір есептер жазамын, соны шығарыңдар. Кімнің мнениясы жақсы екен, соны тексеретін боламын. Яғни ақыл ой жақсы екен тексеретін боламын. Потом бар ғой, тағы да жаңадан бір бала келеді емес пе? Қойшы, не бала келе ма не? Маш? Жоқ, натуре айтып тұрмын, бала келеді екен. Келсе тіпті жақсы болатын еді. Бұл не әңгіме? Сендер сөйлесесіңдер, олға мен бірдемені түсіндіріп жатқан кезде сөйлесесіңдер, сосын өздеріңе кейін керек болады ғой. Бұл есеп даже бірінші сынып ғана шығарады, және нолевойлар ғана шығарады, яғни даярлық сыныптар ғана шығарады. Бұл есепті тек нолевой және бірінші сыныптар ғана шығарады. Сондықтан да шығарыңдар тезірек. Шығармасаңдар жандарын шығарамын. Не ол сұмдыға? Кашпар ғой мынау. Екінші сыныптың, бірінші сынып нолевойдың есебін білмеген балалар тажы кошмар ғой, мен сасқақтап кеттім. Бір сендер надоелді шығарып жүрдіңдер ғой уже. Мыналардікі жайма, апайға күліп атқан нес? Бір балдар, қойсаңдар, кішкене апайға жандарын ашымайсыңдар ма? Хотя тақтаны өздерін сүртпейсіңдер ма? Нерві соста кетіп, бәрін шығып кетті. Қойшы сен, немене осы біздің күліп нормально отырғанымызға келесіңді құртасың бәрін? Енді сендер ғой апайды нервісін сат жүргендер. Енді апай етак өзі ауырады, білесіңдер ғой сендер. Соны біле тұра неғып сендердің барлықтарын шулайсыңдар. Тек Азамат екеуміз ғана тып-тыныш отырмыз. Әйгерім, қойсай, өзіміз білеміз ғой, сенің не шаруаң бар вообще-то? Соны айтам, не шаруам бар, қайта-қайта бізге тиісе бересің, нормально күліп атқан кезде. Енді сендер ғой апайға тиісіп, нервісін ауыртып, нормально нете алмай, есеп шығара алмай, оп-оңай ғой, екіге екіні қосасың, екі саусақ, 4 болады ғой, сендермен салғыласқанша тыныш қана сабақ оқып отыруың керек. Әйгерім, мен сонша не болды? Сенде бір нервті ауыртып, соны айтам. Тынышталыңдар, мен сендерге не деп жатырмын, неғып күліп қарқылдап отырсыңдар, жындымды ұстатпаңдар сендер, есепті шығарыңдар. Мен ашуланған кезде жаман болады, есепті шығарыңдар тыныш қана отырып. Мына қатын келіпті, отырайық құрсын. Сөзді доғарыңдар да, есептерін шығарып тыныш қана отырыңдар. Көзін бұчын шығармай. Етак көзім ауырып тұр. Очкиді босқа тағып жүрген жоқпын ғой, көріп тұрғандарындай. Апай, зрениеңіз нормально ма? Мен қандай сан көрсетіп тұрмын? Асанали, бар шырғырай, нервқа тимей. Болды, жарайды, апай, болды. Есеп шығарыңдар, мен қазір тақтаға есептерді жазамын, шығарыңдар нервқа тимей. Сендер ақ мен миымды жеп біттіңдер. Шығам ғой дем отпусқа. Апай, аз қалды отпуске, шығасыз ғой, конечно. Сізден құтыламыз, ура! Құтыласыңдар, вот именно құтыласыңдар. Айдос, кеш, бұрышқа тұршы сен. Вообще сен құтырып кеттің, апай, мен не істедім? Тұр дедім ғой, тұр, бар жүгіру. Бар. Бір жерінді қысып. Апай, тұрдығы. Нервті арттыңдар бар ғой. Қыздар ғана нормальнасыңдар, бірақ мені жамандаудан бірінші орын аласыңдар қыздар сендер. Сол қыздар жаман ғой. Аузын жапшы, пожалуйста, Асанали, неғып тыныш отыра алмайсың? Екеуің бірге қосылып, Айсана. Міне осы қыз жақсы дегендей, нормально, өзімен өзі отырады. Апай, соны білмейсіз ғой, жалпы айтқан кезде, шығып кеткен кезде бақырып, шыңғырып, осы
басын алады ғой бізден қарағанда. Ей, отыршы, нем бар, мен жақтайтын балаларын жақтаймын да, мысалы, сендердің барлықтарың әртүрлісіңдер. Және де маған ұнамайтындарың да, ұнайтындарың да барсыңдар, конечно. Мені көз көріп тұрсыңдар ма? Көзді, және де мынандай қорқынышты нені маубасты көріп тұрсыңдар ма? Осыны бар ғой, беттеріңе құя салам. Өйтіп улы химия барлығы бар оның ішінде. Өлі апай, сеніп қалдым. Сендер не деген классыңдар? Сендер нормальный класс емессіңдер. Тамақ ішкізбеу керек сендерге. Переменге шығармау керек сендерді. Тыныш қана тұр, ұқтың ба? Апай, тұрмын ғой. Сендерді вообще переменге шығармау керек. Құтырып кетіңдер сендер слишком. Сондықтан да тыныш қана отырыңдар, нервыма тимей. И так өзімнің жаман нервыма ұрып тұр. Мен есеп жазғым келмей жатыр, сендерге есеп қойғым келмей жатыр. 25-ші параграфты ашыңдар да тезірек оқыңдар, мен нервыма тимей. Жарайды апай, оқып жатырмын. Молодец. Жарайды, ал ендеше мынандай ойын ойнайық. Кім пауза, яғни до конца қатып қалады, соны мен соңында конфет берем. Ой, апай, конфет енді болмайды ғой. Я, апай, конфет болмайды ғой, чё за? Мен конфетке ойнамаймын, мен қозғалып отыра берем. Жаныңды шығарам онда. Тыныш тұр, ұқтың ба? Аяғын көтер. Тентек. Өлі апай, мен ондай емеспін ғой, слишком тентек емес шығармын. Тентек дедің ба, мен саған тентек, тыныш қана тұр, нервқа тимей. Ал балдар, қалайсыңдар? Қарағай, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе деген нәрсе? Ағай, бопты. Сәлеметсіңдер ма? Не істеп жатырсыңдар жалпы? Балаларын неғып дұрыстап тәрбиелемейсің, немене ашуланып алып тұрсың? Балаларды кішкене дұрыстап тәрбиелеу керек қой. Не мынау классың шулап жатыр, мен кіріп қалған кезде шулап жатыр. Ағай, кешіріңіз енді, менің классым ғой бұл енді. Туф, келесі жолы шулап жатпасын. Немене классың ау? Дұрыстап тәрбиелемейсің ба балдарыңды? Не мынау, ойшы, мына немене, не жазу сен? Түсініксіз ғой жазу, мен сен босқадан қалған жоқпын. Жарайды, мен жұмысым істейін. Үйтіп қашпандаршы маған, надоел шығарып жүріңдер ғой. Мына бала неғып бұрышқа тұрғызып қалғансың босқа. Ол қателік істегендіктен тұрғызып қойдым. Маған сосқа дырмандаршы, сосын мен кеттім, нервқа тимей. Сыйламайсыңдар сендер директор ағайларыңды. Мен не дерімді білмей қалдым ғой ана жақта, неғып сыйламайсыңдар? Барлықтарыңды бірге бұрышқа тұрғызып қоямын. Бір нормальный бала жоқ, барлықтарың тубойсыңдар. Шеттеріңнен профессорларсыңдар. Профессорлар. Кішкене болсын тәрбие бермеген сендердің мамаларының, папаларын дұрыс тәрбиелемеген, ешқайсың бір талпыныстарың жоқ. Оқиыншы, мына бетті ашайыншы деп. Енді біз танымаймыз ғой, бірінші өзгеріп тұрмыз ғой. Соны айтам, апай, біз танымаймыз ғой. Сөз қайтармандаршы маған құрсын, әйтпесе бар ғой құлақтарынан бір берем. Өлі құлақтан несі, апай, бастан бермейсіз ба? Қой. Бір апайға тисе береді екен осыларда. Ал достар, мен сериалым аяқталды. Сериал ұнаса міндетті түрде лайк басып және тіркеліп менің каналыма дегендей актив көтеріп жіберейік. Және де екінші бөлімін қаласаңыздар өте күшті комментариялар жазып кетіңіздер. Әрине жылы сөздеріңізді как всегда лайк басамын, лүпілімді басып жіберемін. Сіздердің жылы сөздеріңіздің бәрі маған қымбат болады. Ал достарым, барлықтарыңызға пока.